Сәлем сіздермен бірге. Сүкез, ё-моё, мына жақтан жаңа магазин ашылған ба? Суға түсіп қалды ғой. Магазинді көріп қойған соң ғой. Мына жетіле сатушысы деймін. Магазин деп қалса, шынымен де магазин. Қазір жедел. Жедел. Не болды, я, братан? Мына телефон сатып аламын ка. А, ол 30 мың теңге ғой. 30 мың менде, 30 емес, 61 штак бар. О, онда бір стак 64 бере салшы. Сумкамен бір Қай телефон телефон аламын? жетеді. Сумкамен бір телефон жетеді. Қазір. Қандай телефон аласың? Маған ана төбем жетпей тұр. Соған бір зат керек. Оны бүйтіп ұрасың ғой, ұрасың. Сонда қазір мынаны уақытша ала тұрайыншы, мына сарыны міне. Ана уақытшаны алуға ше. Жарайды, ала тұршы. Секір енді. О, алдым. Қазір орнына қоямын. Кирка алып келейін, иә? А, төбеде тұр ғой. Төбеде тұр ғой. Төбеде кирка жоқ қой. Одан да қолы сынасың сен. Қолмен сынбай тұр ғой сол. Сынады ғой сен. Бәрі шықпайды. Бәрі шықпайды, ұзаққа дейін босқа сындырамын, сосын оның ақшасын төлеу керек. Ана телефонын тегін алып кетті. Ой, кирка. Ка, ақшасын беремін. Кете тұрыңыздар, ә? Достар, қазір оның қазір кирка алып алайыншы. Золото алып жатқандай ақ. Мындай, мынау осы телефон, анау китайский телефондар. Бірақ мен Samsung аламын, өйткені қыста тез отырады уже iPhone. Тез отырады, достар. Дегенмін ғой. Достар, кеттік. Қазір киркамды алайын. Қара. Мынаны салып қоямын. Зарядтағы алған қараған жоқсың ба? Қазір енді ақшасы. Жетелдер, жетелдер, жетелдер. Емалия, берші ақшаны. Міне алыңдар. Ой, қалай берем? Я, су алақтырма. Болмаса сендерге берем ка. Ішіне салып берші сол. Алып бере Міне алмаймын. ана жазу шықты ғой, соның ішіне сал. Болды. Алмаздардың жолындар кетемін мен енді. О, рахмет, балам. О, жақсы. Саған сыйлығымыз бар. А, сумка алып жіберейінші. Сумка алып жетуші еді ғой, сосын айтпақшы. Я, Сумка алуды ұмытып кеттім ба сол? я ұмытып кеттім ғой. Бірден ашылады екен. Мынау екі карта қосылып кеткен ба? Негізі бір карта ғой. Мынаны алып кетейінші. Осыны Ақшасын төле. Ақшасын жаңа төледің ғой, ол екеуіне жетпей ма? Ана велосипедті орында соның үстіне отыруға Қара бүйтуге болады, қара. Бүйтіп жүруге де болады. Бүйтіп ара құмның арасына кіріп жүруге де болады, қара. Жатыр сен, жатыр. Достар, достар, құмына қараңыздар. Құмның арасында жүріп, сөйтіп жүру, сөйтіп қылуға болады. Ап, жоқ, жаман болды. Тупой. 100 мың сайынып атқанын айтам. Мынаған кіріп кетейін. Бұрынғы сумкамды алып кетті ғой анау. Ё-моё. Ё-моё. Достар. Не болып қалды? Ей, жаңағы сумка бар емес пе? Сол сумка бізге керек болып жатыр, басқа сумка алып кетті. Құры, путаны жемеке өлтіріп тастаймын сол тұрған орнынан. Ой, жаңағысын екіншісін береміз. Ана сумканы берші. Ту, осы сумка ішінде зат береді ба? Жоқ, зат жоқ. Ана қатын алып тұр, біреу бастық бізге ұрысып жатыр. Құры, бермеймін. Ақшасын төледім, болды. Өзімнің сумкам. Ой. Ай, кел. Енді сен бізден зат сатып ала алмайсың. Құр, өлтірем сендерді. Өлтіреді. Алып алайын. Депті өтемейді. Өтеме. Ақша төлейміз, өтемейсің ба? Онда сұрамаңдар келесі. Жарайды. Бізде алмас жоқ қой. Бір ақша алмас. Алмаз берейін ба? Жоқ, керек емес. Железо ше? Я сен телефон берейін деп отырсың ба? Қомаш. Су берсін. Судың бір ішті. Екі ақ су беремін, екі беремін. Бізде су жоқ. Үй жоқ бізде сусын. Үй сатып аласыңдар ма сол ақшамен? Сатып аламыз қой. Онда неге менің алмазымды алмайсыздар кішкене? Әлі қой аға. Бізде тек үй жоқ. Ой, біз жақындамыз ғой енді. Енді осылай енді, достар. Алмаз, сол бізде ме? Алмаздарын сендер алмайсыңдар, мен білемін ғой. Сендер өздерің аласыңдар, бірақ та сөйтіп көрінбейді. Ішіп алайын. Жоқ, қазір міне ішіп алыңыздар. Іштік қой, болды, ала бер өзің. Мә, сонда сендер жартысын ғана ішесіңдер ма? Иә, біз бірден тойып кетеміз. Ой, сендерге біреуі де жетеді екен ғой. Иә. Олар неге айтпайсыңдар біреуі жетеді деп? Өзің ғой бірінші екеуін алайын деп жатқан. Ту, сендерді қуасыңдар. Та-да-дам, та-да-дам. Ей, телефоным қалып қойды ғой. Сосын да жетелер. Мен жетел емеспін. Та. Алло, Мені саған Хира тапсырмамыз бар. Не болды? Тапсырмамыз бар. Тезірек 64-тан 2 стак ағаш жинап магазинге әкеліп таста. Қазір менде ағаштар көп өзімде. 2 стак 64. 2 стак 64 менде бар ондай. Магазинге әкеліп таста тездетіп. А, сумканың ақшасы ма? Сумканың демек ақша жетпей қалған ғой. Жоқ. Менің атым Херобрин. Херобрин? Херобрин емес. Ой, Ол қорқытқың келді ме мені сонда? тезірек әкеліп таста. Мен магазиннің бастығымын. Қазір. Қазір сендерге беріп жіберейін, бастық сұрап жатыр менен. Иә, сол бастық қой сұрай береді бізден. Сол осы ақшасын төлемей кетіп қалыпсың сен. Сол ненің ақшасын? Саған сумканың ақшасын да. Өз 64 не телефон болып жүре ма не? 64 бір стакпен сонда бір телефон алам ба? Доғар. А, достар. Маған қуат. Бір стакқа бір сумкам не жетеді десем. Бастық қой мынаған. Алло, алло, бұл кім? Мен Херобринмін. Херобрин? Мен нубты өлтірдім. Сен оны көріп қара. Телефонына жіберем. Жібердім. Нуби, не істеп жатсың? Мені құтқаршы өтінем. Сені құтқарам. Келесі серияда құтқаратын болам. Сау болың достар деп айтсыншы. Құтқарам, нуб келесі серияда құтқаратын болам. Достар, нубты құтқарам. Ол лайк басып подписать етіңіздер болсын. Я. Сау болыңыз достар. Я сені құтқарармын. Сумкамы сақ қой. Ай, мына сақ қояйық. Мына сақ қояйық. Чё за? Сумкама телефон тұр. Кітап қайда? Менің кітабым бар еді. Кітап сатып. Кітапты қайда сақ қойып едім мен? Мына сандықта жоқ па? Қай сандыққа салып бірінші қабатта ма өзі? Қайда кетті жаңа? Біліп. Сумкама салып қойған жоқпын ба? Сумкамды қарадым ба? Сумкамда телефоным тұр. Осымен бітетін сияқты. Уже 10 минут болып келе жатыр. Кітап қайда қойдым? Қазір іздеп көрейік. Мә, менің кітабым. Ой, лақтырып жібердім. Лақтырып жібердім ол, достар. Прикинь. Мынаны кітабым сумкама салып қояйыншы. Ішінде басқа да сумкалар болу керек еді, кітаптар. Келесі серияда көрсетемін ол кітаптарды. Пока-пока, достар. Сіздермен болған Мансур Кизет.